Hazır biz Nauruzda kalay toylap jürmiz, Nauruzda jaŋaşa kalay toylap kerekbiz degen taqırtı ortağa salgımız kelip otur. Ruxsat etseŋizder, pikirtalas alaŋına otandaşlar qoğamının prezidenti Abzal Saparbekulu Mirzan çağırsam, qarşı alıŋızlar. Dawıstarıŋız esilmeydi qoy. Etnograf Serik Erğali Mirza. Serik Mirza, qaydasız? Jurnalist Gülbanu Aniyat. Katırak. Belgili ağın, koğam kayratkere Serikzat Düysenqazı. Ay, berekeldi. Memleket başısı Qasım Jomart Kemelulu Tokayev tәуелсіздік бәрінен қымбат атты мақаласында осы Наурызды жаңаша тойлау керектігін және осы күннің әрбір күні, әрбір сәті ұлтымыз үшін еліміздің игілігіне қажеттігін айтқан еді. Қымбат спикерлер, міне 10 күн қатарынан біз Наурызды тойлап жатырмыз. Бүгін 6-шы күн ғой енді былайша айтқан кезде. Жаңашылдық, өзгеріс байқалама, тыңдайық. Кім бастайды? Әрине. Әрине, биылғы Наурыздың ерекшелігін байқап жатырмыз. Шәкәрімнің өлеңі бар ғой. Бұлан бұрынғы өзгерек деген. Жаңаша серпін бар. Серпін болған қараңыздаршы, қаншама біздің қазақтар көшеден көз көріп жатырмыз. Қазақша киінген, осы бір мерекелік көңіл күймен жүрген азаматтарды көрген кезде, кәдімгідей бір Наурыздың бір атмосферасы сезіліп жатыр бізге. Сондықтан осы биылғы Наурызда 10 күннің ішінде біздің барлық дәстүрімізді, салт-санамыздың барлығы қамтылған осы мереке, міне осы бірінші жыл керемет кең ауқымда тойланып жатыр. Осы бүкіл халық сезініп жатыр, ел қуанып жатыр, осыны не керек? Сіз не ойлайсыз? Ал енді құрметті ағайындар, жастарыңыз құтты болсын, ұлы жылы бәрімізге құт мерекесімен келсін, ескі жыл есіркеп, жаңа жыл жарылқасын, қоян жылы қарлы болды, енді жаңа жылдан күтеріміз көп. Міне, біз тарихта бірінші рет жаңа жылымызды 14-інде өз уақытында мерекелеп бастадық. Ой, бәрекелді. 14 күні биыл қолсақ күн мен түннің теңесуі болды, құрметті ағайындар. Бәрімізге құтты болсын. Енді біздің барлық жасанып дәстүріміз, спортымызға дейін бүгін енді басталып жатыр. Жалпы түркі дүниесінде біздер былай айтқанда тренд жасап жатырмыз. Бұйыртса келесі жылы 14-ші наурыз жалпы түркілік мүшелдік жыл басы деп аталса деген ниет бар. Сол үшін рахмет. Мен сіздерге кішкене сұрақты басқаша қойғым келеді. Енді биыл 10 күн қатарынан тойлап жатырмыз. Елдің барлығы жұмыста, мерекені атап өтуге көбінің уақыты жете бермейді. Кейбір азаматтар сезіне қалмауы мүмкін. Сондықтан келесі жылы бұл үрдіс тоқтап қалмай, жалғасын тауып, 100 жылға, тіпті 1000 жылға тамырын тереңге жаю үшін не істеуіміз керек? Наурыз мерекесі құтты болсын. Биыл енді президентіміз айтқандай, 14-ші наурыздан көрісу күнінен бастап Наурыз мерекесі тойланып жатыр. Енді байқасаңыздар, өздеріңіз қазір осы Наурыз мерекесіне халықтың биылғы ықыласы, биылғы атап өтуі ерекше сияқты. Мысалға ұлттық киім күні, бәрі жаңағы қыз келіншектер бар, ер азаматтарымыз бар, бәрі базарға жаңағы сауда дүкендеріне барып ұлттық киім іздеп кеттік. Ұлттық киімнің бізде жаңағы сәлде болса жетіспейтінін байқадық. Енді жылдан жылға ол енді осылай біз жылда атап өте беретін болсақ, мысалға келесі жылы мен ойлаймын, бүкіл қазақстандықтар жаңағы сұраныс бар екенін білді ғой, біздің дизайнерлеріміз жаңағы отандық осындай ұлттық киім іздеп жатқан. Келесі жылы олар дайындайды да, келесі жылы уже бүкіл қазақстандықтар ұлттық киім киіп, бәріміз бір кісідей тойлайтын боламыз. Сол сияқты шаңырақ күні де, сол сияқты ұлттық спорт күні де барлығы енді биылмен ғана шектеліп қалмайды, жылдан жылға бұны күн сайын, жыл сайын осылай жаңа жылды күткендей үрдіске айналдыра беретін болсақ, жылдан жылға бұл 4-5 жылдың ішінде кәдімгі 10 күн ішінде қазақстандықтар 10 күн бойы улап шулап керемет демалатындай мерекеге айналады дейсіз ғой. Бәрекелді. Қымбатты көрермен, қымбатты хандар мен мырзалар, сіздерге осы жаңа жылымыз, ұлттық мерекеміздің жаңашылдығы сезіліп жатыр ма? Әп, бәрекелді. Мен бір нәрсе қосып кетейінші. Жаңа біз секең айтып қалды, 14-ші наурызда биыл бастадық деп, иә. Бұл неге деген сұрақ көп халықтың арасында. Неге 14-ші наурызда, бұрын неге 22-сі тойлағанбыз деген. Осыған мына түсініктеме беріп кетейін. Әлихан Бөкейханның біздің 20-шы ғасының басындағы алаш қайраткерлерінің кітаптарында кездеседі. Бұрынғы ескі күнтізбеде осы 22-ші наурыз, 22-сі 14-шіне дәлгіледі жаңа күнтізбемен салыстырғанда. Сондықтан жаңағы сол күнтізбеге байланысты біз 22-сі тойлап жүргенбіз, бірақ негізінде сол 14-інде келеді екен. Мен қосып кетейін. Мына Шәкәрім атамыздың Әділ Мария деген рап бар. Сонда Семейде 14-ші наурызда ескіше біздің салт дәстүріміз деп көріскендік жазылады. Одан бас
bizim belgili prozaik Жүсіпбек Аймауытов өзінің әнші деген әңгімесін тауып алыңыздар қазір Google'dan. Сонда 14-ші наурызда көріскендігін жақсылап тұрып жазады. Сондықтан құрметті ағайындар, 14-ті деген тақырыпты бұлай қойып, оны тек іске асыру керек. Содан бастауымыз керек. 14-ші наурыз келесі жыл демалыс болу. Нәрсе қосып кетейін. 14-ші наурыздан бастап отбасылық мереке деген нәрсені іске қосу керек. Мысалы, басқа үлкен мерекелерді көп отбасылық мереке болғасын, олардың мәртебесі биік. Ал біз наурызымыз енді соны қалай отбасылық мереке ретінде жүзеге асырамыз деген нәрсені келесі жыл басымыз қатыруымыз керек. Оған ғалымдар атсалысу керек. Міне, секең сияқты этнографтар. Себебі балалар тойламағаннан кейін осы наурыз қазір үлкендер жұмыс қой киініп ап. Бұл жерде балалар жүру керек. Kadın jağa jılda jüredi o baldar, sol şeyaqta, osında qalay baldarga qızıq qılamız degen meselege basımız qatırımız kerek. Baldarımız ya, köp degen, jügürüp jürgen baldar köp, anjaqta asıq oynap jatır, tätti Nawruz köşesi jüzüp jatır. Sonra jüzege asırğan kezde ol bul merekeni barlıq otbas toylaytın bolat. Baldar toylaytın, aytıngızdır, dünya yüzünde qazaqtıñ baldar toylaytında ne istewimiz kerek? Bil erekşe Nawruz toylanıp atır, ötkeni Nawruzdı biz ülken tujırındamamen toylap atırmız. 10 gündik her bir künge bir atau berilip, bul jañaşa toylawdıñ bir bastamasy dep qabıldaw kerek. Halk bu toylaytın miram jasau üçin menimçe bunu bizdin bir ultuk 10 gündük brendimizge aynaldırmamız kerek dep oylaym. Bul turguda biz bunu turizmdik tartımdık turgusundan karaytın bolsak misal şetelden turistler kelip Kazakstan'da Nawruz 10 kün kalay toylanıp atır degen misal Ortalık Aziya onun içinde Kazakstan misal biz bilemiz go. Sol soqpayakşı ya. Қалай тойланып жатқанын көру үшін, осыны бір жаңғырту үшін, елдің барлығын тарту үшін туристік бағытқа айналдыруымыз керек дейсіз ғой. Мысалы, елдер жаңағы Үндістандағы жаңа бір-біріне помидор лақтырып, құрыш лақтырып, соны көру үшін барады, немесе Бразилиядағы фестивальға барады, немесе Испанияда. Сол сияқты біз әлемді бір жерге жинайтын осындай үлкен ұлттық бренд жасасақ, сонда бір жағынан өзіміз де тойлаймыз, басқаға көрсету үшін бір жағынан кіріс болады дегендей. Енді 10 күн демалмасақ та мүмкін сол күндердің белгілі бір сағаттарын барып тойлайтын бір уақыт жасасақ та болады деп ойлаймын. Демалыс деген сөз бір емес екінші адамның аузынан шығып жатыр. Шындығын айтайық, Серік мырза, Қытайда мысалы Қытай Халық Республикасында өздерінің жаңа жылын қалай тойлайтынын білесіз? 10 күн тойлайды. Ол жерде туристік жаңағы бағыттардың барлығы жабылады. Керісінше олар өздері ішінен тойлайды. Жыл бойына демалмайды. А Монғолияда ше? Монғолияда қалай? Мысалы Надым деген мереке бар, олар тура солай 10 күн демалады. Бүкіл әлемдегі ең туристердің барлығы сол күндері Монғолияға ағылады. Сол емес пе? Осы тұрғыдан алған кезде біздің басқа мерекелердің санын азайтып, 10 күн демалыс жариялау мүмкін ба? Жоқ, керек жоқ. 14-ті 21-22 сарайда, бірақ та мына қазақтың ұлттық киімдері күні дегенді 355 күн бар ғой. 365. 300 10 күннен басқа Наурыздың 355 күннің барлығын біз қазақтың ұлттық киімдері қылуымыз керек күні. Сосын ұлттық спорт күні. Ол бір күн жетпейді. Қалған 365 күннің екі аптасын кемінде ұлттық спортқа беруіміз керек. Ал Наурыздың өзінің дәстүрі бар. Өзінің атрибуттары жетеді. Соны қалпына келтіреміз, сонда керемет болады. Қазір халық шамалы тысқары тұр. Біздер негізгі мекемелерге ғана беріп қойдық. Олай болмайды. Бұл азаматтық мереке болу керек. Мына жерде басқа ұлттың өкілдері болу керек. Олар өзінің киімдерін кию керек. Олар жатырқамау керек Наурызды. Міне сонда жаңа жыл болады. Әйтпесе біз бөліп тастаймыз да, біздің өзіміздің мерекеміз деген ол жатпайды мына Наурызға. Менің ойым осы. Рахмет, қымбат спикерлер, барлықтарыңызды ұлыстың ұлы күнімен құттықтағым келеді, бірақ уақыттың тарлығынан әлі талқылауға болатын сұрақтар бар еді. Мерекелеріңіз құтты болсын. Наурыз махаббат мейрамы, Наурыз ізгілік мейрамы, Наурыз мейрам, мейірім мейрамы, мереке тағы да құтты болсын деп әріптестерімізге тізгін береміз. Ғалымжан, Нұрбегүл.